Кеше күтерепте Шымкент қаласында 6 жол апат тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Таңғы сағат 10-да шамасында кезекті жол апаты Арғынбеков және Шаяхметов көшелерінің қиылысында орын алған. Мұнда Coca-Cola компаниясының өнімдерін алып келе жатқан Hyundai жүк көлігі мен КамАЗ соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Hyundai басты көше саналатын Арғынбеков көшесімен келе жатса, КамАЗ бір бүйірдегі Шаяхметов көшесінен шығып, екеуі көшенің қиылысында соғысып қалыпты. Бұл уақытта қиылыстағы бағдаршам жұмыс істемей тұрған. Машина қалды прямой. Тоқтаған жоқ, прямой шықты. Тоқтаймын деп рушник тартты мына жерге келгенде. Жұлып алып кетті, ана қасына несін ұлып қалды. Мына бордюрлерге аударып жүрді. Соққының салдарынан Hyundai жүк көлігі бір шетіне аударылып қалып, кабинасы әжептәуір қирады. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір оқиғаның қалай болғанын және материалдық шығынның көлемін жол патрульдік полициясының анықтаушылары тексеріп жатыр. Күндізгі сағат 4-те шамасында Тәуке хан даңғылы мен Байтұрсынов көшесінің қиылысында кезекшілікте тұрған тәртіп сақшылары осы маңға жол патрульдік полициясының экипажын шақырады. Бейнебақылау камерасына Гарант дүкені маңында тұрған Opel Vectra көлігі түскен. Тәртіп сақшылары жүргізушінің куәлігін тексермек болады. Жүргізуші Opel автокөлігі Харитон 210, Энкізларда, Рома Энкізларда автокөлігі Шымкент қаласы Байтұрсынов көшесі бойында Гарант сауда үйінің алдында тоқтауға тыйым салынған белгі астында тұрды. Яғни барып құжаттарын тексеріп хаттама толтыру барысында басқа жүргізуші келіп автокөлікті алып қашты тұрға. Ал көліктің иесі бұл тұста түсініспеушілік орын алды деп отыр. Оның айтуынша полицейлерден қашып кетуді ойламапты. Гаранттың алдын тоқтадым, под знагым. Сол жерінде інім інішек ойнап отыр, айдап кетті машина. Осы жерге тоқтады. Болды, басқа ештеңе. Бағымағанда не қан жоқ, қазір келеді де не бағып кетеді мен. Қалай болғанда да полиция қызметкерлері бұл автокөлікті ақылы айып тұрағын алып кетті. Енді оның иесі айыппұл төлейтін болады. Кешкі уақытта төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Байтұрсынов көшесінің тұрғыны хабарласады. Оның айтуынша сыртқа шыққанда есігі іштен құлттанып қалыпты. Пәтерінің ішінде екі жас баласы бар. Ал газ плитасының үстінде тамақ әзірленіп жатыр. Оқиға орнына келген құтқарушылар 10 минуттың ішінде есікті бұзып ашып кірді. Абырой болғанда оқиға сәтті аяқталды. Екі жас бала аман сау. Бөлменің ішіне газ иісі тарамаған.